Шымкентте жиһаздарда роботтар дайындайт. Мегасмарт компаниясы дәл осындай автоматты конвейер желісін іске қосқан еді. Остан соң зауыт жұмыс көлемін едәуір арттырып, жаңа қуаттылыққа шықты. Қазір фабрикада ай сайын 30 000 шаршы метр плита мен 5 000 жиһаз шығарылады. Бірнеше жыл бұрын бұл шеберханада бірнеше станок машиналар болған. Енді бүкіл жұмыс бағыты толығымен автоматтандырылған. Қазір фабрикада жиһазды роботтар дайындай. Бұл кәсіпорынның кірісін арттыруға көмектесті. Қолмен тескен кезде, баяғыда мебелді қолмен тесілген жағдайда бұл қате кететін аппараттардың 0,01-ге дейін, миллиметрге дейін өлшетіп, оны талай тексеріп, өзіміз көзіміз жеткізіп, бүйірде вообще қателік шықпайды. Ең әуелгі жұмыстың қалай басталған зауыт директор Сергей Хигайдың есінде. Бастапқыда мұнда шағын гараж және екі қызметкер болған. Сергейдің фабрикасынан шыққан өнімдер мегаполисте ғана емес, барлық өңірде танымал. Кәсіпкер мемлекеттің қолдауынсыз көп нәрсені игере алмайтын едім дейді. Получили землю и финансирование, и тогда вот был Аким Бейбут Бакирович Томков, они поддержали наш проект, и благодаря этому создался наш завод. Жиһаз фабрикасы қазір халықаралық стандартқа сай өнімдер шығарады. Түркістандағы Хэмптон Бай Хилтон қонақ үйіне Сергейдің компаниясы 100 000 дана сәнді жиһаз жеткізген. Фабрика өнімдері сондай-ақ Орталық Азия елдеріне, Ресей мен Беларусь мемлекетіне де экспортталады. Біз ISO 9001 бұл халықаралық сапа менеджменті сияқты халықаралық сертификаттаудан өттік. ISO 14001 бұл экологиялық сапа менеджменті. Оқсас сертификатын да алдық. Бұл қызметкерлердің қауіпсіздігі үшін беріледі. Тиісінше біз Хилтон қонақ үйлер желісінен де аккредитациядан өттік. Зауытта бойылар жасалатын жеке зертхана құрылған. Мұнда түрлі түстерге тәжірибе жасалады. Компания релеф түрінде жабынды жасаудың технологиясына патент алған. Бұл жұмыстар отандық жиһаздың сапасы мен бағасының қолайлы болуы үшін қажет. Нұрбек Байбосын, Хабар 24, Шымкент.